Исәнме сіз турыдан тұры эфирді Татарстан хабарлары студияда Айгел Бәдірдинова бүгін программада. Қазанда қазір вакцинының нендей түрін қадатып бұла, хам иқтияш нендейіне зұррақ. Кім ұжа ауыртқан кішілерегіне бара. Міне кіші қазір анышыны аңламышы, мені тезірек қуар қот керек деп, шуллайтын сұрап деталар. Тұлырақ Динек Самдинова. Вакцинаны екілі қатын қызларды ясата. Я прививалась, получается, за где-то месяц-полторы до беременности. Болашақ әнелерге прививканы неше атнада ясатырға ярай. Толырақ Шылпан Қасымова. Бұл атнада жан есебін алушыларға іш жеңілейген. Бик көп халық енді ішлеріне бармышы үйде, һәм біз аларыны күндіз де есепке ала алабыз. Республикада халық санын алу нешік бара? Фәрүзе Мәжитова репортажында. Бүгін Шүфрәлі районында бір юлы үш үр яңа объект ашылды. Парк та бар мында, фап та бар мында, спорт майданчығы да бар. Яңа фап қойсы ауыл халқына қызмет етешек. Шүфрәлі районынан Руслан Студинов. Татарстанда ковидтан тағын 10 кіші өлген, 2 ират һәм 8 хатын-қыз, оның иң яшына 59 яш. Сыңғы тәулікте республикада 184 кіші коронавирус яқтырған, оларының 55-і хастахынаға солына. Аурушыларының көбісі Қазанда 112 шырақ. Россияда сыңғы тәулікте 39 мыңнан артық кіші коронавирус яқтырған. Бұл ұзған күн білен шағыштырғанда озырақ, тек илде өлушілер хаманда бик көп. Сыңғы тәуліктегіне илде ковидтан 1178 кішінің ғымыр үзілі. Бұл пандемия башланғаннан берлі иң ояныш көрсеткіш. Илде Спутник Лайт вакцинасы белән килеп чыккан кытлык хәл ителә башлады. Бу хакта Россиянең сәламәтлек саклау министры Михаил Мурашко белдерде. Ул бу хәлнең сәбәбен ихтыяҗ зур булу сәбәпле төбәкләргә препаратның вакытында килеп өлгермәве белән бәйләп аңлатты. Соңгы арада Спутник Лайтны күбрәк сырый башладылар. Табиблар моны QR-кодлар кертелү белән бәйли, Казанда хәл нишегерәк? Спутник Лайтны кодыйлармы һәм кемгә? Сорауларга җавап Надинә Хисәмдинова эзләде. 7-ші шахар хастаханасы янындағы мына бу вакцина ясату мобиль пунктында бүгін тәулек дәвамында кішілер қабыл итәчәкләр. Һәм инде вакцина ясатырға килүчеләр күп. Күргәнегезчә, чиратлар хасыл булган. Монда бары тек Спутник вины гына кадаталар. Һәм ул бар кешегә дә җитәчәк ди табиблар. Мондый пунктларда көненә уртача 400-гә якын кешене кабул итәләр. Спутник V вакцинасы запасын тулыландырып торалар. Яңа ачылган пункт булганлыктан Казан халкымында Спутник Лайт эзләп килгән. Илвира Вәлиуллина аны бердә ясамауларын бездән ишетте. Февраль айында вакцина эшләдем. Хәзер 3-нче вакцинация, ревакцинация. Вакцина Лайт ала берсе. Көтәбез. Я проконсультируюсь еще со своим медицинским центром. Табиблар белән кабат кеңәшләшәсе булыр инде. Спутник Лайт белән генә ревакцинация ясарга дигән күрсәтмә юк бит. В приложении написано 10 человек еще есть. Но говорят нет. Без исә Казанның мега сәүдә үзәге янындагы тәүлек буе эшли торган вакциналаштыру пунктына күчәбез. Көненә монда якынча 600 кеше прививка кодата. Монда шәһәрнең төрле хастаханәләреннән бригадалар сменалап эшли. Бүген Казанның 10-нче сырхауханәсе табиблары ревакцинацияга килүчеләргә Спутник Лайтта ясаган. Безгә 10 гана доза лайтка лайт бирәләр көне буена. Сыраганы күп, ала ул бит инде кем уже авырткан кешеләргә генә бара. Менә кеше хәзер аны шуны аңламышы. Меня тезрек куар код керек деп, шул лайтын сырап яталар. Я полгода назад прививался. Мин ярты ел элек прививка кадаттым. Спутник Лайт злим. Якындагы сәүдә үзәгендә дә юк ул. Вроде как переболел, но анализ не сдавал. Коронавирус белән авырдым инде дип уйлыйм. Бер ара тем сизми башладым, исне дә, ләкин анализ тапшырмадым. Спутник Лайт ясатмакчы идем, юк диделәр. Ви кадатам инде. Лайтка ихтияч нәкъ менә илнең күп кенә төбәкләрендә QR-кодлар кертелгәч артты. Кайбер урыннарда аны гомумән табып булмый башлады. Бу исемлектә Санкт-Петербург, Екатеринбург, Воронеж, Пермь өлкәләре бар. Татарстанда лайтка кытлык атна ярым элек сизелә башлады. Россия сәламәтлек саклау министры Михаил Мурашко сүзләренчә, бу мәсьәләне инде шишә башлаганнар. Бүген Санкт-Петербургта 100 000 дозада Спутник Лайт җибәрелгән. Без аны бүген Казанның Сәйдәш мәдәният үзәгендәге пунктында таптык. Аккуратненько держите пачку. Спутник Лайт коронавирус белән авырганнарга һәм ревакцинацияга килүчеләргә генә ясала ди табиблар. Бүген авыруга каршы иң күп антитанчиклар бирүче вакцина Спутник V. Шуңа табиблар аны ясатырга киңәш итә. У нас идет гам ковид вак. Гам ковид вак халыкта ул Спутник V дип йөртелә. Бу чыннан да әйбәт нәтиҗә күрсәткән вакцина. Спутник V бүген бөтен пунктларда да бар, ә менә Сәйдәш үзәгендә без Лайтны сорап килүчеләрне очратмадык. Динек Самдинов, Алмаз Зәдинов, Яңагыл Сыр каналы.
Спутник Лайт хақындағы мәлімет бүгін Бірдәм Россиянің іштимағи қабылыту бөлмесіне де келіп ерішті. Мұнда татарстанлылардың сұрауларына Дәулет Думасы депутаты Айрат Фәррахов жауап берді. Спутник Лайт турында Яман Ширден интегуші ханым сұрады, ол ковид белән ауырған, қазір Спутник Лайт ясатырға тілей. Әмәлігі вакцина бар сырғауханада да юқ дей. Ханымға Спутник Ви тәқдим еткенлер. Оның сұрауы туа. Онкология болғанда вины қодатырға ярай ма? Айрат Фәррахов белгілеп өткенше, бұл вакцинаны ясатырға ярай. Тек башта өз табибың белән кеңешләшергә кирәк. Икенче сұрау Салават Күпер микрорайонынан килеп йөрште. Анда яшәүче ханым даруларны вакытында китермиләр дип белдерде. Депутат әлеге мәсьәләне шәхси контрольне алды. Бик күп темалар, һәм вакцинация буенча да, сәламәтлек саклау буенча да, пенсия буенча да, экономика, файда без барабыз, ничек рәк безне экономикалар бүген бөтен илләр буенча. Хәм менә шушы сораулар, хәм конкрет сораулар да бар һәрбер кешенең. Димәк, бездә мәктәп кирәк, бездә спортзал кирәк, бездә футбол уйнарга урын кирәк. Бүген бюджет карала Мәскәүдә, парламентта, менә бу бюджетта безнең программа, бөтен аның пунктлар керергә тиеш. Татарстанда соңғы тәулікте 25 мыңнан артық кіші коронавирусқа қоршы прививка қодатқан. Вакцина ясатырға екілі қатындарда ешірак келе, дейлер сәлеметлік сақлау министрлығында. Бүгінге оны мыңнан артық ханым солдырған, қазір республикада 340 екілі қатын қыз коронавирус пен ауырай. Йортысынан артығы хастаханада дауалана. Прививканы екілілікнің нешен шуатнасында қодатырға рұқсат етілі, хәм аны нешік кешірелер. Шылпан Қасымева қызықсында. Елена Круглова екілілікнің 32-ші атнасында бірінші наразыларын күтәләр. Балаға ұзғанша прививка қодата алмаған, шоңа табе призалық бергені күткенлер. Бүгін текшіріні ұзғаш қорық мүші ясатты. Муж, конечно, был изначально против. Башта ирем прививка ясатмасын деген иде. Аннан баланың сәләмәтлеге өчен шулай яхшырақ була дигәч, қодат диде. Үзе де әтиенем дип ясаттылар. Табиблар вакцинаны балага узарга 5-6 ай кала ясатырга киңәш итә. Бу вакытка организмда иммунитет таныгый. Казанның 11-ші хатын-кызлар консультациясендә ел башыннан 24 булачак әне прививка қодаткан. Где-то в апреле я прививалась. Мин прививка на апрель да я саттым. Спутник Лайт. Жиңел кишердем. Оннан ой ярымнан соң екке уздым. Әлегі ауырғаным юк. Хазер вирусның түрлі-түрлері бар. Шуңа еклілік яхшы устын үшін олдан ясатырға керек. Екілі қатын-қызларға вакцинаны 22 атнадан соң қодатырға ярай. Гинеколог, он каждую беременную знает, он работает на приеме. Гинеколог өзінің участығындағы һәрбір қатын-қызны білә. Әгер олар прививка қодатырға риза екен, терапевтқа жібере. Табип оларына тикшере. Әгер аурулары бар екен, вакцина ясамайлар. Прививка может быть сделана от ковид беременной женщине, давшей согласие ежедневно в женской консультации. Вакцина ясатқан хатын-кыз вирус яқтырса да ауруны жеңілірек кешірі өпкәсі яқынсын медитабиплар. Қодатмасаң, оянышлы тәмәмланырға мүмкен. Йорты ел ішінде 11-ші хатын-кызлар консультациясында есепті тұрған маңаршы прививке ясатмаған 77 кіші ковид ілектірген. Олар арасында реанимацияға ілігушілер де бар. Шылпан Қасымова, Юлия Гоголева, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Қазанда октябрь башынан берле жәмәғәт транспортында битлік кию режимін бұзған 14 мың кішіні ашықлайлар. Хәзір текшерушілер күн сайын автобус, троллейбус, трамвайларда рейд өткәрі. Башқалада бір күн ішінде жәмәғәт транспортында 700 мың пассажир ере. Транспортта битлік кейп еру тәләбі пандемия башланғаш кіртілген еді. Не үшін қой біраулер аны кісәді, иектегіне ерте, оларға қората нинди шаралар көрәләр, рейдте хәбәршілер бізді қатнашты. Иртәнге сәғат 10 Жимы проспекты базары янындағы тоқталыш. Текшерушілер кірген бірінші автобуста оқ битліксіз пассажир ашықлана. Әбі егіт контроль ревизий қызметкерлері кесету ясағаннан сұңғына кісесінен битлік алып кейуіні керек тапты. А почему я делаю? Для кого вы держите в кармане? Для него, для меня. Автобусның алғы үлішінде барған бұл қызда текшеру болыр деп ойламаған. Қой біреулерінің битлігі бүтінлі айық, аларға шиет кішілер ердем қолы сұза. Қазаның контроль ревизий қызметкерлері битліксіз ерушілерге өзләрі штраф сала алмай. Полиция қызметкерлерігіне бұ тұрыда бір күтмет отырыға құқықлы. Под нашим контролем находятся объекты транспортной инфраструктуры. Транспортта біз отына сайын 600-ден артық тәртіп бұзу ұшыраған ашық дейбіз. Автотранспорт предприятиялар ассоциациясы мұражағаты білен бәйлі рәуіште біз битлік режимін өтеуіне контрольда туны күшейттік. Мы видим изменения много сознательных пассажиров. Біз біраз оңай өзгеріш көреміз. Түрлі шектеулерге оңлап қараушы кішілер саны арт
ойда, әмі ешлерінің хәм үлкен қотын қызларының қойбірләрі битлік киерге тілемей, кесету ясасаң, бәхәсләше башлайлар. Случаются конфликтные ситуации в автобусах. Битлікні дұрыс бұрынны қопларлық етіп кию хәм еш алыштыру организмға вирус өтіп көрі қорқынышын кеметеді білгішлер. Мен врач кіші боларақ, енді әлбәтті маскаларыны киерге керек дейм. Шынки бұл бик мүхим. Мені көресімі, бүтіні бізді маска кесек, вакциналарыны оқытында ясатсақ, қазір мені мұндай ябылышлар, локдаунар болмасы едім. Яшлар өзлерін бек сәлемет етіп ойлайлар. Ана бит просто так ойлап шығармағаннар, ученыйлар. Ше аңлап өтмей, бұл ауыртуының, ауыртуылығын, больницаларыны көрмей, информация әз. Көрсетелер, ну, бек әз. Міне, бүгін келе, бүгін өте, ертеге болмай, ұстай деп шу өйлей. Жәмәғат транспортындағы рейдлар дайыми болашақ, алар Қазаннан тыш республиканың башқа шәһәрлерində һәм районнарында да өте. Руслан Сундинов, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Қазанның 7-ші шәһәр хастаханасында эшләүче табиплар һәм пациентларға Дәүләт Думасы депутаты Марат Нуриев ише торган су алып килде. Буш ушы катлаулы чорда көн-төн кызыл зонада яшәүчеләргә безнең кечкенә генә ярдәмебез ди ул. Кеше ул такси оешмасы белән килешү төзегән иде, алар шәһәрнең 8-ші сырхауханасы табипларын авыручылар янына алып барачак. Хәзер иге күп чакыралар ди табиплар. Хәзер Дәүләт Думасындагы Татарстан депутатларының үзләре сайланган төбәкләрдә эш атнасы башланды. Біздің бұл бұрышымыз, біздің көпме халебізден келебіз антыры шықшақпыз, біздің коллегалада бұл үшін алып баралар, біздің партия бұл үшін құқлады, ол бізге тірешілі направлений берді. Не қалған кішілері де құшылады деп өлейбіз, сенке кімнің үші халінен келе шыфай айтам етсек, бұл ауырыны біз тезірек жеңір едік деп өлейм. Бүгін Яршалыда яшәүчеләрнең фатирларында газ җиһазларын тикшерә башладылар. Бу 25 октябрьдә автоколада булган фаҗига белән бәйле. Искәртеп узабыз, Бротнайлык фатирда газ шартта 5 кеше зыян күрде, икесенең гомере хастаханәдә өзелде. Хәзер газ оешмасы хезмәткәрләре имин булмаган гаиләләр яши торган фатирларны тикшерә. Шулай ук газдан баш тарткан кешеләрдә игътибар үзәгендә булачак. Шул рәвешле Яршалыдагы 532 фатирда булачаклар. Если вдруг запрограмма будет, 104, да? Круглосуточно работаем. Эшләми торган атнада җан исәбен алучыларның эшләре җиңеләйгән, халык өйдә булгач аларны көндез кабул итүчеләр саны арткан. Хәзер көндә 100-гә якын кешене теркиләр. Казан халкының 60% җан исәптә катнашкан инде. Республикада яшәүчеләрнең исә 50%-тан артыгы исәпкә алынган. Сан алучыларның гадәти эш көнен Фәйрүзә Мәҗитова күреп кайтты. Аллаға тапшырдық, хайлы сағатта. Күнде халық санын алырға шыққанша, олар шулай тілей. Ғадәтте іш сағатлары кеш кіші іштен қайтқаш башланса, бұл атнада күндіз де үйрелер. Ішлемей тұрған күндерде ішік ашушылар артқан. Исәнмісіз? Халық санын есепке алу. Хәр җанисәп алучыга якынча 550 кеше туры килә. Гөлшат Исмагыйлева башкаларның Идел буе районында үзенә бирелгән территорияның яртысын йөреп чыккан иде. Ишек ачкан һәр кешегә рәхмәтлемен ди. Гүлназ Мәхмәтова җанисәп алучыларны көткән, анда катнашуына кирәк дип саный. Үзе ире ике кызын теркәде. Туган телегез? Татар теле. Милләтегез? Татар. Безне идә тотмаслар дип уйладык. Яхшы булды. Бу атна идеал атнасы. Халык саны алучылар безгә дә керделәр. Сорауларына җавап бирдек. Ишекне ачмаучыларга стационар үзәккә чакыру калдыралар. Менә бу фатирга без шакыдык, ишекне ачучы булмады. Шулай булгач, без аларга листовка калдырабыз. Үзебезнең номерларны язып, стационар участогының адресын язып, яки МФЦ центрының адресын язып. Стационар җан исәбен алу пунктларында да эш бара. Чират булмаса да катнашырга кирәклеген аңлап киләләр. Мондый урынга килеп язылучылар, яисә МФЦ-га баручылар җан исәбен алучыларны өйдә көтмәсәләр була. Алар язылган дигән сүз, статистикага керәчәкләр, ә сан алучыларга куелган махсус таләпләр бар. Җан исәбен алучы бер өйгә 3 тапкыр килергә тиеш. Беренчесендә керә алмаса, икенче тапкыр, икенчесендә дә булмаса, өченчегә. Иң кыены менә шушындый шәхси йортларга эләгү диләр. Куймалары биек, ишекне дә ачмыйлар. Монда 3 тапкыр килсәң дә, керә алмыйча китәргә мөмкин. Кемнеңдер звоноклары бар, кемнеңдер юк. Этләр бар инде, бик жойсыз. Кирип булмый, ишекне бик тилеп ачмыйлар шәхси йортларда. Әлбәттә, араларында галимнәр шүри безгә, безне шатланып, куанып, каршы алалар. Яры килдегез әле, без сезне көттек дип әйтәләр. Шул ягы бик куанычлы.
күбісі іште бітінде, анды ішірақта біз кейш білен сағат 6-дан сүнгерілге тұрышабыз. Бар бір күніне шул 100-лер тересі 80 кіші, 100 кіші. Жон есеп 10 елға бір бұла тұрған шора. Онда қотнашу хәр кімнің бұрышы. Дәулет қызметлері порталында 8-ші ноябірге қадар тіркелерге мүмкін. Жон есепі олышыны 14-ші ноябірге қадар күтесі. Көп функциялы өзеклерді шонда қадар язылушыларына қабыл ете. Феруз Емежитова, Марат Зайдулин, Яңа ғасыр каналы. Біз қойдағына ешесек те, нинди тілдерді ғына сөйлешсек те, томырларымызда татар қонағы. Бүгін Татарстан Дәулет Совет Рейсі Фәрит Мұхаммедшин илде халық санын алу ұңайынан шундай сөзлер білен милләттәшләребізге мұражағат итті. Халқыбыз елебізнің түрлі түбәкләрінде яши. Татарларның Россияда сан бойынша екінші орынны сақлап қалуы синнен, миннен, баршабыздан тұра. Менім бала шағым Ақташ ауылында өтті. Рус мәктәбінде білім алдым, рус малайлары білен ойнадым, оралашу негізде рус тілінде еді. Татар әдәби тілін мен мақсатшан рәвіштә Дәулет Советы рәйісі болып сайланғаш үйрендім. Депутат язушыларыбызның китапларын оқып, олар білен бәхәсләшіп, фикер алышып. Бұ оралашулар меңа татарның дүния тарихында тұтқан ролін тиренірек аңларға ярдәм итте. Һәм безнең алда торган мақсатларына да. Тормыш тәҗрибәмнән чыгып шуны әйтергә телим. Кайда гына яшәсәк тә, нинди генә телләрдә сөйләшсәк тә, безнең тамырларда татар каны ага. Геннарда хәтер саклана. Кадерле ватандашлар, мин барыгызны да җан исәптә татар дип язылырга чакырам. Халқыбызның келешегі бізнің қолларда. Россия һәм Татарстанның атқазанған сәнғәт үшіліклісі Резиде Хиярова Татарстаныларының холық санын алуда қотнашырға шақырды. Композитор өзі әлігі шарада традицион рәуіште қотнашты, оның ейіне холық санын алушы келді. Мен өзімні татар деп хиситәм, шынки. Менім әтием ол Башқұртстаннан болса да, оның ғайласы татар ғайласы. Хәм бізнің ғайләді балашақтан мен татар тілінді сөйләшем, туғаннан бірлі, хәм гіл біз татарша сөйләшебіз ғайләбізді. Шуңа көрә менім үшін табиғи татар болып өзімні хиситу. Халық санын алушыларыны башқалар белән бутамас өчен нәрсәне белеп торырга кирәк? Аларның чыннан да җан исәп хезмәткәрләре икәнен ничек ачыкларга? Төп билгеләре алдагы материалда. Халық санын алушы җан исәп билгеләре төшерелгән менә шундый жилеткия, зәңгәр төстәге шарф урый һәм Росстат дип язылган букча ала. Халық саны алушы қолында менә шундый планшет. Монда ул сез әйткән мәгълүматны тирки, ләкин тиләге булганнар кагазь бланкларында сорап ала ала. Халық санын алушы гадәттә кишке якта килә, шуңа күрә фонар бу эштә аеруча мөһим. Һәм иң мөһиме, сезнең яңа килгән халық санын алушы таныклык күрсәтергә тиеш. Монда Росстат җитәкчесе кулы, мөһере һәм голограмма булуы зарур. Аны ул паспорт белән бергә күрсәтә. Ә менә инде сездән бернинди документа таләп итәргә тиеш түгел. Әгер дә халық санын алушы сездә шик тудыра икән, аның чынлап та җан исәп хезмәткәре булуын якындагы җан исәп участогы телефон номеры буенча белешергә мөмкин. Участокларның исемлеге страна2020.ру сайтында теркәлгән. Динәй Самдинова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа ғасыр каналы. Халық санын алуда қатнашып, смартфон отарға мүмкін, 2 атна ішінде 28 телефон ойнаташақлар. Кеше бірінші 2 жиңуші белгілі болды енді. Аларыны кешкі 8-де ВКонтакте шілтәрінің Народный Татарстан түркімінде ошықлайлар. Туры эфир вақытында. Исігізге түшіребіз, халық санын алуны стационар участокларда ұзған татарстанылар фотоконкурста қатнашырға мүмкін. Мұның үшін баннер яки халық санын алу плакаты янында селфи ясарға яки суретке түшерге керек. Аны ВКонтакте яки Инстаграмға Татарстан вместе моя перепись хэштеглары белән орнаштыру сұрала. Конкурс Курска бір аккаунттан бары тек бір гіне сурет қабыл етелер, конкурс 14-ші ноябрьге қадар бара. Татарстан Дәүләт архивын шәһәр читенә күчерү гауга белән тамамланырга мөмкин. Ни өчен туган як тарихын өйрәнүчеләр, галимнәр, экскурсияләр оештыручылар моңа каршы? Толыраҡ Реальное время интернет газетасындагы язмадан уҡығыз. Бүгін Татарстан президенты Евразия эшлекле советының координация совет рәйсе Олег Сасковец белән очрашты. Алар хезмәттәшлекне арттыру, Татарстан белән уртак проектларны гамәлгә ашыру хакында фикер алыша. Очрашуда шулай ук Кытайның Евразия эшлекле советындагы вәкиллеге башлыгы Годси Таньдә катнашты. Рөстәм Миңнеханов Татарстанның Кытай компанияләре белән актив эшләвен билгеләп үтте.
Бүгін Шүпрәлі районында бір елі үш мүхим объект қолданылышқа топшырылды. Оларына федераль программа бойынша сафқа бастырғандар, ФАП, спорт мейданшығы түзіклендірілген парк, ауыл халқыны міне деген бөлек. Бұларының барсы үшін 10 миллион сумға яқын ақша тұтылы. Шүпрәлі районында ешәушілерінің шатлығын хәбершіміз Руслан Хысмедин фортақлашты. Қыршаңғы Шиғали ауылында бүгін зор бәйрем, 100 кішілік ауыл үшін үрияң аффа башылды. Нина Афанасьева қазір мұнда қон басымын мүшетірге ерейешек, вакцинаның екінші компонентінда яңа фапта ясатырға жина. Якшығынды полница, рехмет, сұры рехмет. Қыршаңғы Шиғали ауылында әлігі 52 кіші вакцинның екі компонентінда қадатқан. Шүпрәлі районында 52% кіші коронавирусқа қаршы вакцины ясатқан әлігі шерден район қастаханасында 50-ге яқан кіші ята қамшуынысы қызғаныш бірнеше кіші қатты ясалма сулыш аппаратына тұташтырылған. Нәшіл 48 кіші арасында бір кішіде вакцинация ясатқан ел. Тоған әрбілінде сілештік. Үнді олар өзлер әрбілінде сілешкен едік. Әлі міне больница әлік мешен, ауру мешен өзлері оңына бітірелмейді. Бізгенде мені қар бір кішіге шыны алынатып шығарға керек. Сәлеметтен де сәлемет ақыл ауырман үшін спорт білен шығылынырға керек бүгіннен бұрындық станциясында яшаушылар мақсус майданшықта сәлеметлігін нағыта ала. Анда ел әйленесінде ұлысын, кішісін күтіп қалалар. Бүгін зор рахмет, руководство республикасы, егетлер, тұршылар занимаются ете различным видом спорта. Бүгін ескі ішілі ауылы тағында матурайды. Яңартылған парыққа қар кім сүйіне ұл мәктеп қаршында ұғырнашқан яңа объектіні қадірлеп, сақылап тұтарға жиналар. Шынанда бұл парықтың мәктеп қаршында ашылуы бізге бек шатлық. Балаларының ял еттіреген мүмкінлігі де бар, тәнефсілерде. Кластан тұш чараларда да мұнда чығып өткереген мүмкін. Шулық вақытта енді ол бізге жауаплылықта. Біріншіден бізге енді аны шынды матур халде тұтарға. Кешегенде мұны ағышылар, қуатлар отырттық. Тағында матурра бұлы деп кітілейінді. Үш объектта ауыл жерліклерін комплекслы өстіру федераль программасы бойынша түзілі. Ұл программада көп қырлы. Анда жолдар да бар, анда су кірту да бар, анда газ да бар, анда мектеплерін ремонтлау да бар. Анда яңа культура ұшақларын салу хәм ремонтлау да бар. Ауылда яшаған халық үшін бик әхәмиетті программа деп айтасым келе. Әлігі программа келесі елда да ғамәлдә болашақ, демек республикада тағын йөзләгән объект сафқа басар деген үміт бар. Шүпрәлі районынан Руслан Хысмединов, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Татарстандағы барлық социал объектларын интернетқа тұташтырғандар соңғы 3 жылда 3000 ярым бина ілімтәлі болған. Фельдшер акушерлік пункттары, мәктеп, мәдениет йортлары, дәулет ұйымалары. Бұл хақта бүгін хүкімет йортында ұзған матбуғат шырашуында цифра министрі орынбасары Альберт Яковлев хабар етті. Интернет Россияның цифрлы иқтисады ил көлем проекті бойынша кіртілі. Мұның үшін федераль бюджеттан 1 миллиард сум ақша бөлінген. Интернет кірту білен Таттелеком ұйымасы шұғылданған. Келесі ел республикада цифрлаштыру елі деп иғлан етілді. Татарстан барлық фапларға 1710 ноутбук сатып алашақ. Федераль программа бойынша республиканың кішкіні ауылары мобил интернетмен тәмін етілешек. Татарстанда олар 624. Келесі елда программаға шының 61-і кірешек. 15 ноябрьге қадар дәулет қызметтері порталында республика халқы тілеген тұрақ пункт үшін тауыш бере ала. Татарстан хөкүмәте президент Рөстәм Миңнеханов ауылларға интернет кертүүне тиздетергә кошты. Республика дәлек программаны 10 ел ішендә түгел 3-5 жылда башкарып чыгарга уйлыйбыз. Булар барысы да ауыл жерлегендә яшәү сыйфатын арттыру өчен эшләнә. Да, чтобы работу мы сделали в сжатые сроки. Планируется принять решение о том, что 2022 елда барлык социаль объектлар тизлеге 50 мегабиттан ким булмаган интернетка туташтырылачак. Бу телемедицина өлкәсендә дәүләт хезмәтләре күрсәтүдә яңа мөмкинлек ача. Используя интернет на местах, там, проведение телемедицин каких-то, там, представление каких-то дополнительных услуг. Балалар үшін татар тілінде әдәби әсәрлер аз болса, яш өсмірлер үшін язылғандары бүтінләй юқ дәрежесіндә, ди Татарстанның Язушылар Бірлігі рәйісі. Әлеге хәлне үзгәртү мақсатыннан республиканың мәдәният министрлыгы балалар һәм яш өсмірлер үшін иң яхшы әдәби әсәргә конкурс игълан итте. Аңа гаризалар кабул итә башладылар инде. Әлеге конкурс Татарстанның халык шагыйре Роберт Миңнуллин исемен йөртәчәк. Приз фонды 900 мең сум. Әсәрләрне Роберт Миңнуллин исемендәге конкурска дип быелның 30 ноябрына кадәр экранда күрсәтелгән электрон адресқа жіберген мүмкін. Шілердің кәғаз нүсқалерін Татарстанның Язушылар Бірлігіне илтірге бұла. Әсерлер 4 номинация бойынша бәйеленешек, ең яқшы проза әсері, комикс, скетыш хәм шығыр сайлана. Яңа жанрлар хәм заманша әсерлер балаларда әдәбиятқа мәхәббәт уятырға тиешді, ұйыштырушылар. Алар оқи шит иллерден тәрзіме етілген, беректі Америка әдәбиаты, Европа әдәбиаты,
фэнтези эсерлери. Балаларга бит. Фэнтези нерсе ул экет десең айткандай. Балалар экет ярата. Балаларга һәм яшүсмерләргә гаеплы һәм алар аңлый торган, алар кабул итә торган әсәрләр кирәк. Менә шу ихтиҗан шуга бу әлеге ярышны конкурсына игълан итте. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыйк. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышым. Җөмһүриятебездә комфорт һава торышы сакланам. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә бауласына кайда аяз көн 1 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршалы Алабугада кояш сөндерәчәк температура 4 градус. Төньякта Актаныш Агрыжи Менделеевскида алмашынучан болытлы һава, яумтышымнар көтелми җылылык 3 градус. Төньяк көнбатышта Арша Кукмара Балтайшта болытлы, температура 4 градус жылы. Көньяк көнбатышта Болгар Бай Шүпрәлдә сүрән көн жылылык 3 градус. Чистай нурлатма моды Шермишәндә яум төшемсез 2 градус жылы. Алдагы көннәрдә синоптик хәл үзгәрми. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Урмәвек яфрагының сыгымтасы белән ясалган гиделикс тамчылары һәм сыйыкчасы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлене җиңеләйтә, буыннар киеренкелеген бетерә, яңа туган сабыйларга да бирергә ярый. Составында спирт белән шикәр юк. Кем бездә барлык лайкларны җыячак? Ә безне ютәл читләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Арка урта, димәк доктор Оста дәвалауны башларга вакыт җитте. Скальпель һәм дарулар урынына өр яңа технологияләр. Хәрәкәтне яхшырту, авыртуны басар өчен шартлар тудыра. Хәтта бу сер дә эзсез югала. Доктор Ост, умыртка баганасын дәвалау буенча яхшы клиника. Доктор Ост федераль шелтәрне медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, яумтышымсыз көндез 3-5 градус җылы. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 767 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 72%. Җирнең магнит хәрәкәтенеш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз.